Елбасы Өзбекстан президентімен телефон арқылы сөйлесті. Нұрсұлтан Назарбаев пен Шавкат Мирзиёев әуелі бір-бірін Наурыз мейрамымен құттықтады. Бұдан соң тараптар бауырлас елдер арасындағы стратегиялық әріптестікті жоғары бағалады. Өңірлік күн тәртібіндегі мәселелерді де талқылап, алдағы халықаралық шараларды пысықтады. Айтып өтейік, телефон арқылы сөйлесуге өзбек тарапы бастамашы болды. Алматыда қала құрылысының интерактивті картасы әзірленеді. Бұл құрылыс саласындағы жұмыстың мейлінше ашық болу үшін қажет. Мәселен, сөз жүзінде қалада жер тапшы екендігі айтылып келсе, бас прокуратура 4000 гектарға жуық жердің пайдаланылмай отырғанын анықтаған. Мәселе бүгін президенттің қатысуымен өткен Алматы қаласын дамыту мәселелер жөніндегі кеңесте көтерілді. Қасым Жомарт Тоқаев шаһар басшысына бос жердің бәрін экономикалық айналымға енгізу керектігін тапсырды. Ол картада айқын белгіленуі тиіс және қоғамдық кеңестің қатаң бақылауында болады. Ал қаладағы Абай даңғылының құрылысына қосымша тағы да 2 миллиард теңге сұрап отырған қала басшылығы президенттің сынына ілікті. Шығынды о баста не себепті нақты жоспарламағанын айтып, ескерту жасады. Сондай-ақ Алтын Орда базары жанындағы жол айрығына қажетті қаржы бөлінгеніне қарамастан құрылысы аяқсыз жатыр. Мемлекет басшысы жұмысты жыл соңына бітіруді тапсырды. Соңғы 10 жылда Алматыға өзге елден келушілердің саны 3 есеге артыпты. Яғни ішкі туризмде оң өзгеріс бар. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласы мен Алматы облысының әкімдеріне туризмді дамытудың бірлескен бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Қазақстанда эпидахуал нашарлап барады. Соңғы аптада коронавирус жұқтыру дерегі 12%-ке артқан. Бұл туралы елдің бас мемлекеттік санитар дәрігері Ерлан Қиясов айтты. Әсіресе Нұрсұлтан мен Алматы қалалары және батыс Қазақстан облысында жағдай тұрақсыз. Қазақстанда вакциналған адам саны 83 мыңнан енді асты. Сәуірде вирусқа қарсы екпе алатындар қатары көбейтіледі. Ресейлік вакцинамен қатар келесі айда отандық екпе де салына бастайды. Ал AstraZeneca вакцинасын тасымалдау туралы келісім тоқтатылды. Сонымен қатар Ерлан Қиясов Наурыз мерекесін тойлау ережесіне де тоқталды. Адамдар мүмкіндігінше көп шоғырланбай, ет жақындарымен үйде болған абзал. Жалпы ел бойынша локдаун уақыты қаншалықты созылуы мүмкін деген сауалға да жауап берілді. 21 наурыздан бастап, жексенбі күндері бізде толық локдаун енгізіледі. Бұл қанша уақытқа созылады деген сұраққа жауап берсек, барлығы біздің азаматтарымыздың қолында. Алда келе жатқан Наурыз мерекесі бар. Мінекей, мына бас санитарлық дәрігердің қаулысында жазылған барлық талаптарды дұрыс орындап, арақашықтықты сақтап, масканы тағып, антисептиктерді дұрыс пайдаланып, сонымен қатар топталған іс-шараларға бармасақ, біз бұл локдауннан жылдам және оңай шығамыз. Шымкентте ауыр халде ауруханаға түскен 86 жастағы қария коронавирустан жазылып шықты. Дәрігерлер оның өкпесінің 80% зақымдалғанын анықтаған болатын. Жансақтау бөліміне түскен қария құлан таза айығып үйіне шығарылды. Өткен тәулікте ел аумағы бойынша жалпы саны 703 адам дерттен айығып шықты. Бірақ 19 мыңнан астам науқас әлі де ем қабылдап жатыр. Олардың 5370-і стационарда, 14262 адам үйде емделуде. Науқастардың 237-сінің жағдайы ауыр, 56 адамның жағдайы өте ауыр. 40 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте тағы 1082 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы расталды. 86 жасында қауіпті індетті жеңіп шыққан қариямыз үшін өте қуаныштымыз. Қарияларымыз, қазынамыз аман жүрсін. Бәрекелді. Ары қарай осы коронавирус жайында шетелден бірер ақпарат айта кетейік. Вирустың таралу қарқыны жер-жерде қайта күш алып барады. Оған жаңа штамдардың өршуі себеп. Бразилияда соңғы тәулікте 3000 адам коронавирустан қайтыс болды. Бір ғана Сан-Паулуда 679 адам көз жұмып, штат құрбандар саны бойынша көш бастады. Ахуалдың ушыққаны соншалық дәрігерлер денсаулық сақтау министрін жалпы ұлттық локдаун жариялауға үндеді. Жалпы ұлттық карантин Украинада да жариялануы мүмкін. Мұнда да індет өршіп, бір тәулікте науқас саны шамамен 10 мыңға көбейді. 200-ден астамы бақилық болды. 5 облыста шектеу шаралары қайта күшейтілген. Кей аймақтарда мобильді госпитальдер құрылмақ. Эпидемиологиялық ахуал әсіресе Киев, Львов сияқты ірі қалаларда ушығып тұр.
Францияда індеттің үшінші толқыны басталды. Елдің Бретань аймағында коронавирустың мутацияға ұшыраған түрі анықталып отыр. Оның қаншалықты жұқпалы және қауіпті екен әзірге белгісіз. Індет өршігендіктен Париж маңындағы ауруханаларда орын тапшы. Қазір ауыр халдегі науқастар басқа департаменттерге жіберіліп жатыр. Аймақта карантин режимі енгізілуі мүмкін. Европаның өзгелдерде карантин талаптарын күшейтіп жатыр. Бүгіннен бастап Сербияда азық-түлік дүкендері мен дәріханалардан басқа сауда орындары, бизнес нысандары жабылды. Соңғы тәулікте мұнда 5000 адамнан коронавирус анықталған. 7 миллиондай халық бар елде екпе егу науқаны 3 ай бұрын басталды. Содан бері 800 000 адамға вакцинаның 2 дозасы салынған. Аса маңызды заң жобаларын қарауға жергілікті мәслихаттар белсенді атсалысу керек. Сенатпен тығыз қарым-қатынас орнатқан жөн. Себебі сенаторлардың 3-тен 2-сі аймақтардан сайланған. Өңірлердегі өзекті мәселелерді бірлесе көтеру тиімдірек болады. Сенат жанындағы жергілікті өкілетті органдармен өзара іс-қимыл жөніндегі кеңес отырысында Мәулен Әшімбаев осылай деді. Сенат депутаттары үнемі аудандық, қалалық, облыстық мәслихаттармен өзара тығыз байланыста болуы керек. Сон барысында жергілікті деңгейдегі өзекті мәселелер және қолданыстағы заңнаманың тиімділігі талқыланады. Нәтижесінде біз халықты толғандырған мәселелерді анықтап, оларды шешудің тиімді жолдарын қарастыратын боламыз. Жұмысымыздағы маңызды бағыттардың бірі халыққа мемлекет басшысының саясатын және қабылданған заңдардың мәні мен маңызын түсіндіру. Расында да соңғы кездері қабылданған заңдардың өңірлерге жете бермейтінін айтылып жүрген тұста бұл бастама орынды сияқты. Иә, сенат пен мәслихаттар тізе қосып жұмыс істеп жатса, заңдар да өміршең болар еді. Елімізде квази мемлекеттік секторға қарасты компаниялардың сатып алуларын бір жүйеге келтіретін арнайы заң қабылданбақ. Бүгін мәжіліс депутаттары тиісті заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжатқа сай тапсырыс беруші тасымалдаушыға қаражатты 30 күн ішінде төлеуі тиіс. Бұған қоса тауарлардың бірыңғай электрондық дүкені пайда болмақ. Әріптесім Индира Жылқайдарова толықтырып айтады. Осы күнге дейін квазимемлекеттік секторға қарасты компаниялардың сатып алулары әртүрлі заңдармен, ішкі ережелермен бекітіліп келді. Енді жаңа құжатта бірыңғай нормалармен реттелмек. Президент бір көзден сатып алуды мейлінше қысқартуды тапсырған болатын. Мәжіліс депутаттары бүгін квазимемлекеттік сектордың жекелеген субъектілері туралы заң жобасын қарау барысында осыған назар аудартты. Заң жобасында бір көзден сатып алу қалдырылған, бірақ оны қысқарту немесе оған негіздемелер құжатта көрсетілмеген. Бір көзден сатып алу үлесін қалай қысқартпақсыздар? Барлық талаптар мен механизмдерді нақты белгілейтін боламыз. Мәселен, Самұрық-Қазына қоры бір көзден сатып алу үлесін соңғы 3 жылда 87%-тен 21%-ке дейін азайтты. Ал квазимемлекеттік сектордың басқа да кәсіпорындары бойынша 40%-ке дейін азайтылды. Осы тұста мәжіліс төрағасы квазимемлекеттік субъектілердің сан салалық екенін, олардың қызмет ерекшеліктерін ескеру қажеттігін атап өтті. Ресми дерек бойынша Қазагро холдингі соңғы жылда сатып алулардың 98%-ын, Қазақ туризм компаниясы тіпті 100%-ын бәсекелестік емес жолмен бекіткен. Ал ережелерді үкіметпен кеңесіп жасаған Самұрық-Қазына қоры бір көзден сатып алу үлесін 21%-ке дейін азайтқан. Мәжіліс спикерінің айтуынша, жаңа заң тек ұлттық әл-ауқат қоры ғана емес, басқа да 253 ұлттық компания мен оның еншілес кәсіпорындарының сатып алуларын реттейтін болады. Ал бұл компанияларда сатып алулардың жалпы құны 3,5 триллион теңге. Депутаттар сонымен қатар тауар құнын төлеу уақытын заңға енгізуді сұрады. Құжатқа түсіндірме жазбада тапсырыс беруші тасымалдаушыға 30 күн ішінде қаражатын төлеуі тиістігі көрсетілген, бірақ заң жобасына енгізілмепті. Төлемге байланысты қызметкерлердің жалақысы, салығы өтеледі, сондықтан талапты заңмен белгілеу қажет. Құжатқа сай сатып алу кезінде ұлттық компаниялар мен холдингтер тек заң нормаларына ғана емес, өз ережелеріне де сүйенуге құқылы. Депутаттар заң жобасы барлық квазимемлекеттік секторды қамтымайтынын да айтып, өз ұсыныстарын жолдады. Қаржы министрлігі сатып алуларды бақылауды өзіндік жолмен шешкен. Ұлттық компаниялар орталық қызмет жұмысының тәртібін анықтайды делінген. Яғни нені бақылап, нені тексермеу жағын компаниялар өздері бекітпекші. Саладағы жемқорлық тәуекелдерін ескере отырып, мұны ақылға сыйымсыз деп санаймыз.
Яғни ұлттық компаниялар бақылау тәртібін өздері белгілеме өтейіз. Мемлекеттің қаржысын жұмсап отырғандықтан оларды тәуелсіз қызмет немесе мемлекеттік аудит тексеру қажет. Құжат екінші оқылымға дейін толықтырылмақ. Жалпы заң жобасы қабылданса, саладағы сатып алулар ашық әрі тиімді жүргізілуі тиіс, деді депутаттар. Индира Жылқайдарова, қорытынды жаңалықтар. Өндіріс басында қаза тапқан жұмысшының отбасына 10 жылдық жалақы көлемінде бір реттік төлем беру талабы қалыпқа келтірілуі тиіс. Бүгін мәжіліс депутаты Ерлан Сайыров үкіметке жолдаған сауалында осындай бастама көтерді. Оның айтуынша, биыл кәсіпорындардағы жазатайым оқиғалардан 1500-ден астам адам зардап шегіп, 208-і қайтыс болған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15%-ке көп. Өндірістік жарақаттан көз жұму фактілері құрылыс, тау-кен, металлургия салаларында жиі кездеседі. Депутат өндірістегі жазатайым оқиғалар мен кәсіби ауруларды есепке алу және бақылаудың бірыңғай ақпараттық жүйесін қалыптастыруды ұсынды. Өндірістегі жазатайым оқиғалардан, кәсіптік аурулардан зардап шеккендерді және кәсіптік тәуекелі жоғары қызметкерлерді жұмысқа орналастыру үшін қолданылатын мамандықтар атласын әзірлеу маңызды. Еңбекті қорғау жөніндегі техникалық инспекторлардың нұсқамаларын орындамаған үшін жауапкершілік шараларын айқындай отырып, олардың мәртебесін құқықтық деңгейге шығару қажет. Баспана басты мәселе. Жезқазғанда үйдің дауы өршіп тұр. Иә, себебі қаланың бас жоспарына сәйкес алдағы 5 жылда апатты және ескі 262 үй сүрілуі керек. Биылғы тізімге ең қауіпті деген 24 үй енген. Сәйкесінше сүрілетін пәтер иелеріне өтемақы төленуі тиіс. Бірақ тұрғындар, үйіміз аса бір ескі емес әрі арзан бағаланып отыр, дейді. Ардақ Асылханұлы, үйлері сүрілсе қайда барарларын білмей абдырап отырған тұрғындармен сөйлесті. Апатты 24 үйдегі 250 пәтердің қожайындарына өтемақы төлеу үшін биыл қалада төтенше жағдай жарияланып, қазынадан 1 миллиард 500 миллион теңге қаражат бөлінген. Енді тұрғындарға теңдей үлестіріліп берілуі тиіс. Бірақ жұрт бұл аздаған ақшаға лайықты баспана ала алмаймыз деп алаңдаулы. Бір қолымда қазір 6-8 миллионға кетіп қалды ғой Жезқазғанда. Біз қалай аламыз ол? 4-5, даже 5 миллионын да бермей тұр ғой бізге бұл үйлерге. Біз қалай аламыз сонда үйді? Баламен далада қаламыз ба сонда? Тұрғындар үйдің ескі екенін мойындайды, бірақ көпшілігі апатты деген шешіммен келіспейді. Себебі оны дәлелдейтін тиісті құжатты ешкім әкеліп көрсетпеген. Сондықтан жұрт көне баспаналарын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы арқылы жөндеп берсе дейді. Аварийный дом емес біздің дом, яғни ремонт жасап берсін. Өйткені мынау аварийный үй мен мына үйді салыстырғанда біздің үй әлдеқайда жақсы. Подъезд бізде бүкілі жақсы. Біздің есімізше бойынша 3,5 миллион деп жатыр. Екі комнатаға бұл 3,5 миллионмен бір комната үйді ала алмайсың мысалы. Атқарушы билік өкілдерінің айтуынша, өтемақы мөлшері әр пәтердің нарықтағы құнымен өлшенеді. Бірақ баспананы бағалау жұмыстары әлі басталған жоқ. Ол шаруаны атқаратын компанияны анықтау үшін жуырда тендер жарияланған. Дегенмен ағаш үйлердің арзан болатынын жасырмайды. Ал пәтер орнына дәл сондай баспана беру мәселесі немесе жөндеп беру әу баста қарастырылмаған. Біз равноценный жилье береміз деп айтқан жоқпыз. Себебі қалада бюджет тарапынан салынған үйлер нұрлы жол бағдарлама бойынша, ол бағдарлама бойынша жаңағы апатты үйлердің тұрғындарына үй беру деген көзделмеген. Сол себептен біз жаңағы төтенше жағдай жарияланғаннан кейін пәтер иелеріне реквизиция жасап, жаңағы компенсация төлеу осы жолмен жүріп жатырмыз. Айта кету керек, бұзылатын 24 үйдегі 9 пәтер жекешеленбеген екен. Тек солардың тұрғындарына ғана мемлекеттік коммуналдық қордан басқа үй берілмек. Қазір босаған алғашқы үйді бұзу жұмыстары басталды. Қаладағы апатты үйлердің барлығы дәл осылай сүрілетін болады. Бірақ әзірге бір ғана баспана бұзылып, тұрғындарына толық өтемақы төленді. Енді дәл осы орында жыл соңына дейін 5 қабатты жаңа үй бой көтеруі тиіс. Қаланың бас жоспарына сәйкес алдағы 5 жылда апатты және ескі үйлердің барлығы бұзылып, орнына жаңасы салыну керек. Ол жұмыс инвесторлардың есебінен жүзеге асады. Демек, тұрғындарға өтемақыны алғашқы жарнаға төлеп, сол баспаналардан ипотекаға пәтер алудан басқа амал жоқ. Ал олардың көпшілігі зейнет жасында немесе әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Пик пе әлде мип пе, қайсысы тиімді? Осы күнге дейін пәтер иелері кооперативінің жұмысы көптің көңілінен шыға қоймағаны белгілі. Құбыр жарылса, өрт шығып, су басса, кейбір жауапты адамдарды орнынан табу қиын болатын, әлі де солай. Енді сол пиктің орнын мүлік иелері бірлестігі басқалы отыр. Бұл тәсіл озық елдердің көбінде бар екен. Ал біздің елде қалай жүзеге асатынын уақыт көрсетеді. Әзірге шағым жоқ. Бұл жайында тілшіміздің түйгені бар. Көрейік.
Мұрат Қарабаев мүлігелері бірлестігінің төрағасы. Былайша айтқанда осы үйдің тірлігіне тікелей жауапты тұлға ғой. Оны былтыр тұрғындар өздері сайлаған. Айтуларынша, осыған дейінгі мекеме өкілдерінің жұмысына көңіл толмайтын. Сол үшін тұрғындар тізгінді өз қолдарын алуды жөн санапты. Қазір үйдің шұрық тесігі жамалып, түтіні түзу ұшып жатқан көрінеді. Алдыңғы управляющий компаниямен салыстыратын болсақ, бізде протечка жоқ ешқай жерде. Егер бір жерде бірдеңе авария болатын болса, сол уақытта, сол минутта, бір сағат, екі сағатты көлемінде осыран дет етпастаймыз. Бұрынғыда әлгі диспетчерсін кейіна звандап, ол үш күннен келіп, мына жердің бәрі төгіліп, ондай жоқ қазір. Қар түсті ме, қарды да тезірек тазартамыз. Мұрат Қарабаевтың айтуынша, бірлестік жұмысы тұрғындарға тиімді. Себебі, пәтер иелері кооперативі бірнеше үйге қызмет көрсетеді. Ал аударылған ақшаның қайда жұмсалатынан бейхабар едік дейді. Қазір басқаша. Бюджет ашықтығы қалыптасқан. Әрі тұрғындар әр істі өздері жоспарлауға мүмкіндіктері бар. Көп пәтерлі тұрғын үйде бір бірлестік, бір есепшот қағидатымен жұмыс жасайды. Соған байланысты сол есепшот өз тұрғындардың өз қолына түскеннен кейін көп жұмыстарды өзі өздері жасап, өздері қадағалап, өздері мониторинг жүргізіп, өздері жоспарлап, өздері жұмысын атқарып, тексеріп қабылдауға мүмкіндігі бар. Бұл жүйе Польша мен Германияда қарқынды дамыған. Шетелдік тәжірибенің игілігін қазір біздің азаматтарымыз көріп жүр. Мәселен, былтырдан бері ел бойынша 2000-ға жуық осындай бірлестік қызметі тіркелген. Ал бір ғана елордадағы 240 үй бірлестік жұмысын жоғары бағалап үлгерген. Бірлік Берікұлы, Нұрлан Малгелдинов, қорытынды жаңалықтар. Ал Батыс Қазақстан облысында саз мектебіне тиесілі 26 миллион теңге қолды болды. Жемқорлық дерегі Теректі ауданының орталығында тіркелген. Облыстық ішкі мемлекеттік аудит департаментінің мамандары аталған мекеме жұмысына тексеріс жүргізіп, заңсыз еңбекақы төлемдері жасалғанын анықтады. Жоғалған қаражаттың негізгі бөлігін мектеп есепшісі иемденіп алған. Ол өзінің шотына жалақы түрінде қосымша 22,3 миллион теңге аударыпты. Аудиторлар есепшінің бірнеше жыл бойы мекеме басшылығының бақылауынсыз қалғанын атап өтті. Бұл әрекеттер өз кезегінде пайда күнемдік мақсаттар үшін пайдаланған. Бас есепшіге электрондық цифрлық қолтаңба берген кәсіпорын басшылығы тарапынан бақылаусыздықтың салдары болып табылады. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы мемлекеттік аудит туралы заңнамасына сәйкес департамент анықталған жоқтарды жою бойынша құқық қорғау орындарына берілді. Иә, жемқорлық шіркіннің жүрмейтін жері жоқ. Расында да осындай ақпараттарды оқығанда тым болмаса мына шәкірттердің несібесіне көз алартпаса да боларды ғой деген ойға қаласың. Ал Шығыста тұрғысын гидроэлектр станциясын салып жатқан жұмысшылар былтырғы мамыр айынан бері еңбек ақыларын толық ала алмай жүр. Алтай ауданында бой көтерген стратегиялық нысанның құрылысына негізінен жергілікті тұрғындар тартылған. Мердігер компанияның жұмысшыларға 8 миллион теңге берешегі бар. Тіпті зейнетақы қор мен медициналық сақтандыру сияқты әлеуметтік төлемдерге 20 миллионнан астам теңге аударылмаған. Жалақы дауы былтыр басталған еді. Сол кезде 160 адам біздің арнаға шағымын айтқан. Эфирден материал өткен соң құрылтайшы еңбекақының төленетінін хабарлаған болатын. Алайда жұмысшылар әлі күнге дейін жалақысын алмаған. В июле 2019 года был выплачен. Не поступают деньги на пенсионный фонд, а высчитывают. Тұрғысын гидроэлектр станциясы құрылысын салып жатқан әрбір жұмысшы қазір еңбекақы мен зейнетақыға қатысты есеп жазылған құжат құшақтап жүр. Барлығы да Алтай ауданының халқы, көбісі гидротехникалық нысанның құрылысы басталған күннен бері жұмыс істеген. Алайда жұмысшылардың көбі былтырдан бергі еңбекақыларын даулап жүр. Сейчас мне в отпуск без содержания отправили. Мені ақсыз демалысқа жіберді. Қазір ақшасыз қалдым. Ал зейнетақы қорыма ақша аударылмаған. Зейнетақы қорына қаржы аударылмаса да зейнет жасына жеткен жұмысшылар бар. Олар енді құжат арқалап, құзырлы органдардың табалдырығын тоздыруда. Менен бір жыл бойы еңбекақымнан медициналық сақтандыру мен зейнетақы қорына қаржы ұстап келген. Бірақ шын мәнінде ол есепшотқа бір теңге түспеген. Енді осының кесірінен мені қазір ешбір аурухана қабылдамайды. 6 жыл бұрын басталған тұрғысын гидроэлектр станциясының құрылысы қазір 90% біткен. Оны салуға негізгі мердігер Алтай ауданындағы басқа да компанияларды жұмысқа тартқан. Бір жылға жоқ оларда ақшасын ала алмай жүр. Жұмысшылармен өз техникаларын сатып есеп айырысқан. Ал кейбір кәсіпкерлер банкрот болған. На сегодняшний день 7 миллионов. Бүгінде бізге 7 миллион 201 мың теңге қарыз. Оны әлі төлеген жоқ. Өте қиын жағдайға түсіп қалдық. Себебі ақша жоқ.
Жұмысшылар алдындағы берешектен құтылу үшін компанияны жаптық, техниканы саттық. Алтай аудандық еңбек инспекторы жалақыға қатысты ешбір жұмысшы арыз шағым жазбағанын айтады. Бірақ мердігердің еңбекақы мен міндетті әлеуметтік төлемдерге қатысты қордаланған проблемасы бар екенін анықтаған. Соңғы 2 жылда мердігер компания 150 адамның зейнетақы қорына бір тиын аудармаған. Зейнетақы қорына 18 миллион 200 мың қарыз, әлеуметтік аударымдар бойынша 920 мың қарыз. Медициналық аударымдар бойынша 3 миллион 400 мың қарыз. Соған байланысты бізбен хабарлама жіберілді. Банктық шығыптарына шығыс операциясын тоқтатып, инкассалық тапсырыс берілді. Әр салымшының иінімен тізімін банкке жіберді. Еңбекақы қарызы мердігер компания есепшотына қаражат түссе ғана төленбек. Ал кесте салу кезінде қосалқы мердігер ретінде жұмыс істеген кәсіпкерлердің қаржылық жағдай қалай болатынын ешкім айта алмайды. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Мұнай бағасының өсуі жалғасса, қазақстандық ұлттық компаниялардың IPO саудасына шығу процесі қарқын алуы мүмкін. Бұл туралы стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі хабарлады. Бұл бірінші кезекте Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорына қарасты мекемелерді қамтиды. Қазмұнайгаз, Қазақстан темір жолы және Қазатомпром сияқты компаниялардың акциялар пакетін жекешелендіру 2022-2023 жылдарға жоспарланған. Биыл кейбір жеке компаниялар Астана халықаралық қаржы орталығының алаңына шығуын жалғастыру ықтимал, деді агенттік төрағасы Қайрат Келімбетов. Просто скажу, что, наверное, менің ойымша қаралтын бағасы жоғарылай берген сайын IPO-ға шығу процесі тек жеделдей түспек. Мәселен, мұнайдың орташа құны баррель үшін 65 долларды құрау керек. Биылғы болжамымыз осындай. Ал Алматыда экологиялық бекеттер жаңартылып жатыр. Мамырдың соңына дейін қалада қосымша 9 пост қойылады. Осы посттар күн сайын мегаполис көшелерінен жүріп өтетін 700 мыңға жуық көлікті тексерет, яғни ауаға зиянды заттарды көп бөлетін ескі көліктер назарда болмақ. Осы 700 мың көліктің 200 мыңдайы қалаға сырттан кіреді екен. Бұл жағдай қаланың онсыз да нашар экологиясына әсер етпей қоймайды. Шығыс айналма жолындағы бұл экологиялық бекет толық жаңартылды. Модульдің санының іші мен сыртына бейне бақылау камералары орнатылды. Күн сайын экобекетте 50-ге жуық көлік тексеріледі. Ең алдымен көліктен шығатын көк түтін құрамындағы көмір қышқылы оксиді қалыпты болуы қажет. Түтіндегі зиянды қалдық көлемі арнайы құрылғыда көрсетіліп, процентпен есептеледі. Көмір қышқылы 2,5 мыңнан асқан болса, егер де 90 мыңнан, мысалы 96 жылғы машинаныкі, мысалы нормально, ол жүруге болады. Ал егер оксилердікі 2-ден асып 3-4 болып кетсе, ол уже экологияға зиян деген сөз. Бізде таможенный союзының ішіндегі мемлекеттің аралығында техникалық регламент деген бар, бекітілген. Сол регламенттерге сәйкес болу керек мына автокөліктердің выхлоптары, және де біз тексеріп атқан қазір осында қойған құралғылар, приборлар, оларда сол техрегламентке сәйкес. Экобекетте жұмыс істейтін инспектор көлік нөпірінен таңдағанын тоқтата береді. Жылы жаңған көліктен шығатын түтін құрамындағы көмір қышқылы оксиді 1%-ке жететін болса, талап бойынша қалаға кіруге рұқсат жоқ. Алайда тәртіп сақшылары бірінші жолы жүргізушіге тек ескерту жасайды. Егер екінші жолы тоқтатылған жағдайда ескертуді елемей, көлік қозғалтқышын талапқа келтірмесе, оған 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Кешегі тәулікте ме, кеше жұмыс істегенде 47 көлік тоқтатылды, соның ішінен 7 хаттама жазылды. Бір посттан, бары кәстеп атқан 2 пост. Осы пост доман, пост маяк деген. Осы 2 постта сонда жұмыс атқарылып жатыр қазір. Мамандардың айтуынша, Алматыдағы көліктердің 60%-ы экологиялық талапқа сай емес. Жалпы ескірген автомобильдердің саны бойынша Алматы қаласы республикада 2-ші орында тұр. 1-ші орында Алматы облысы. Сондықтан экологиялық талапты күшейту маңызды. Жасыл экономика басқармасы өкілдерінің айтуынша, жазға дейін қалада 19 экологиялық бақылау бекеті жұмыс істейді. Осылайша күн сайын қалаға кіретін 500 автокөлікті тексеру жоспарланған. Алмас Садуақас, Кен Жамыраев, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Ақтөбеде Сармат дәуірінде өмір сүрген тайпа көсемінің мүсіні жасалды. Оның киімі мен құрал саймандарының қалдықтары осыдан
2 жыл бұрын Темір ауданының Тас Қопа ауылы маңындағы қорымнан табылған. Ал киім мен алтыннан құйылған әшекейлерді жергілікті зергер Болат Атыраубаев қайта жасап шығарды. Олардың қатарында таза алтынмен апталған белдік, бас киім қалдықтары, темір қылыш пен садақ және қамшының сабы бар. Жерлеу салтына көңіл аударған тарихшылар көмілген тұлғаны Сармат дәуірінің көсемдерінің бірі деп топшылап отыр. Бұрынғы шеберлер қандай деңгейде болған, бізге мені маман ретінде таң қалдырды. Өткен ана жоғары проба алтынды қалғанда от есеп алып кетеді негізі. Соны бұрынғы шеберлер қалай жасаған, бізге осы уақытта тылсым дүние. Солардың көшірмесін жасау бізге үлкен мен үшін абырой. Ал Ертіс өңірінің ғалымдары көшпенділердің азық дайындау технологияларын жаңғыртуда. Ұлттық тағамдарды әзірлеудің көне әдістерін қалыпқа келтіру үшін алдымен шикізаттың құрамын ғылыми тұрғыдан жіті тексермек. Көшпенділер азығының негізгі компоненттері ет пен сүт екені белгілі. Ғалымдар дәл осы екі шикізаттың негізгі қасиеттерін зерттеуді қолға алған. Кейін ұлттық асты әзірлеу мен сақтау әдістері анықталады. Еттің мәрмірлігі өнімнің дәмдік қасиеттерін айқындайды, экологиялық таза да болады. Ата-бабаларымыз осында етті тұтынған. Өнім бүгінгі заман талаптарына бейімделу керек. Сондықтан біз ет өндірушілерге ғылыми тұрғыдан көмектесеміз. Ет пен сүт болғанда ол жай бір-екі түрлі тағам емес, өйткені бізде шикізаттың түрлері әртүрлі. Мысалы, бие сүті, түйе сүті, ешкі сүті, қой сүті деп бөлінсе, ал еттер енді ол да солай мал түлік қарай бөлінетті, және де оларды өңдеу технологиясы әртүрлі болады, сақтау технологиясы әртүрлі болады. Соған байланысты технологияларды сол өнеркәсіпке арнап өзгертудеміз. Зейін, былтыр жазда пандемия күшейген кезде биенің сүті мен қойдың етін бәріміз іздеп кеткеніміз есімізге түсет. Қарап отырсақ, екеуі де атамыздан қалған асыл ас екен ғой. Індет, былтырғы індет өзіміздің ұлттық тағамымызға еш нәрсенің жетпейтінін дәлелдеп берді. Бұрын өзгелдің тамағын таңсық көріп келсек, енді өзіміздің құнары көп отандық өнімге қайтадан бет бұратын уақыт туған секілді. Дұрыс. Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан Мәтібұлақ полигонындағы оқу жаттығулардың белсенді кезеңі мәресіне жетті. Мұндағы маневрлардың ерекшелігі алғаш рет жауынгерлік іс-қимылдар нақты қарсыласқанда бағдарланды. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының бөлімшелері шабуыл жасаса, десанттық шабуылдау әскерлері қорғаныс шебінде тұрған. Тактикалық іс-қимылдар күндіз-түні үздіксіз жүргізілді. Шараға 3000-ға жуық әскери қызметші, 500 бірліктен астам қару-жарақ пен әскери техника жұмылды. Осы Мәтібұлақ оқу орталығында шекараны бұзу өткен қарсыласты шабуыл ұрысында жою жоспарланған. Бригадалық тактикалық оқу жаттығында жеке құрамның жауынгерлік тапсырманы орындауға дайындығын тексерілді. Менің бригаданың жеке құрамы жауынгерлік дайындау орындауға дайын екеніне көзім жетті. Ал Алатаудың баурайында қар көшкінінің алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Бүгін қазселден қорғау мекемесі мен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері туристер көп шоғырланатын Шымбұлақ тау шаңғы демалыс орындағы беткейдің қарын түсірді. Өткені демалушыларға толы аумақтағы қар көшу қаупі де өзге шатқалдарға қарағанда жоғары екен. Алматыдағы негізгі туристік аймақтардың бірі Шымбұлақ. Бұл тау шаңғы демалыс орнына қысты күні туристер өте көп келетіні белгілі. Ал төтенше жағдайлар департаменті болса, дәл осы шатқалда қар көшкіні жүруі мүмкін аймақтардың көп екенін айтады. Іле Алатауының баурайында қар көшкінінен қауіп келетін жалпы 165 аумақ бар екен. Оның 100-ден астамы Шымбұлақ тау шаңғы кешені орналасқан Кіші Алматы шатқалында. Мұндағы қауіптің алдын алу үшін арнайы бекеттер қойылған. Бүгін жарылғыш заттың көмегімен қарының қалыңдығы 1 метрден асатын қауіпті беткейлерде қар түсірілді. Алматы қаласы бойынша, Алматы қаласының таулы аймақтарында 165-ге тарта қар көшкіні жүру қауіпті аймақ бар. Біз Алматы қаласының қонақтары демалушылардың қауіпсіздігін алдын алу мақсатында бүгінгі Шымбұлақ шаңғы тебу спорт кешенінде қар түсірудің алдын ала жұмыстарын жүргіздік. Кіші Алматы шатқалында жалпы көлемі 1500 текше метр қар көшіп, қауіп аз да болса сейілді. Мұнда сәуірге дейін бірнеше жасанды жарылыстар жасалады. Айта кетейік, бір апта бұрын үлкен Алматы шатқалында 8000 текше метр қар жасанды көшірілген болатын.
Лавина опасность на сегодняшний день. Бүгінгі таңда кіші Алматы шатқалында қар көшу қаупы әлі де болса бар. Сондықтан қазселден қорғау мекемесі 62 арнайы бекет арқылы жағдайды бақылап отырады. Көшкіннің қаупы наурыздың соңына дейін сақталады. Туристерге қауіпті жерлер туралы үнемі ескертіліп отырады. Қыс басталғалы бері Алатаудың адам жүрмейтін шатқалдарына 43 қар көшкіні болған. Ал мамандардың көмегімен 106 қауіпті аймақтың қары көшті. Қалыңғардан қауіп төніп тұрған кіші Алматы шатқалындағы туристер саны да аз емес. Мұнда әзірге карантин мен қар көшкіні бойынша шектеу қойылмаған. Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар Алматыдан. Қымбатты көрермен, хабар арнасы жаңалықтар қызметі ұжымының әзірлеген ақпараты осы. Жақсылықпен жүздесейік. Қорытынды жаңалықтардың толық нұсқасын Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.